Кеше кешкісін Атырауда 15 жастағы жеткіншек суға кетті. Шамалы уақыттан кейін осы облыста құтқарушылар Жайық өзенінен 14 жастағы тағы екі бірдей жасөспірімнің денесін судан алып шықты. Мұның алдында Қостанайда да 15 жастағы мектеп оқушысы кешкісін шомылып жүріп судан шыға алмай қалған. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша кеше таңертеңгілік Бас Қазақстанның Зеленов ауданында 27 жастағы жігіт, ал түсте Ақмола облысында 45-тегі әйел адам суға батып кеткен. Суға түсу маусымы әлі ашылған жоқ. Өзендерге саладан әлі де су құйылып жатқандықтан ағыс қатты. Мұндай жағдай адам өмірін өте қауіпті болғандықтан кім-кімнің де абай болғаны жөн.